بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيم الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجن من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان، مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يخرج منكما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، وله الجوار المنشأت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي كن فيه مختلفون، كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون، ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا، وخلقناكم أزواجا، وجعلنا نومكم سباتا، وجعلنا الليل لباسا، وجعلنا النهار معاشا، وبنينا فوقكم سبعا شدادا، وجعلنا سراجا وهاجا، وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، لنخرج به حبا ونباتا، وجنات
من البابا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم قرمة جماعة المسلمين الله سبحانه وتعالى منا جمعة كنون بتن دنيا مما مسلمان دارنا مبارك قلغان الله بز قزاقستان دق مما مسلمان دارنا دا الله سبحانه وتعالى مبارك قلسن بيان دقلسن الله سبحانه وتعالى برشانغزن عمرلرنغز ازاق دندرنغز ساو قلسن الله سبحانه وتعالى kimge dert bergen bolsa Allah özü şifayı kamalata etsin. Allah سبحانه وتعالى özünün hidayatına davamlı kılsın. Allah سبحانه وتعالى bizler de bu dünyaya kelgen vaqtimizda musulman qılıp jaratıp et, musulman qılıp dünyaya keltirip et. Endi mu'min musulman bolıp ömür sürüp musulman bolıp ötüdi Allah سبحانه وتعالى özü nasip etsin. Bugün cuma Seyyidül Ayyam en uluq günlerden biri. Biz aldıngı sabahlarımızda ülken küneler çayında aytib ötüp atkan edik. Sol ülken künelerden 13'si arak şu cene de adam zattın akılından adastıratan nerseler yani naşakorluk cene de kognarı korluk Allah saktasın. Allah Subhanehu ve Teala bana bunu öte ülken künelerden de esepke koyup atar. Biz osu sabahımızı bastağımızdan aldın azgını özümüzün ömürümüzü kaytayık. Bizden bu ömürümüz kanday bolıp barajatır. Hazırgı vakitte bu işkilikte Allah Subhanehu ve Teala haram kılgan. Bırak bizden kaybır otorisimiz işkiliksiz ötet. Bizden kaybır otorisimiz işkiliksiz ötet. Bu arak sonday bir adamlardan öte ülken bir abroyuna aynalıp gitti. Öte ülken abroyuna aynalıp gitti. Tepten kança kança çikitler kelip atar olsa üyde araksız toy ötkizemen desem eki şişim kömbe icatır. Tepten bu eki şişiki abroy bul bunlar ise. Kança kança ben Müslümanım deptirip namaz okup cürgende kança kança ağayındarımızı bilemiz. Toy kılgan vaktinde imanın satış vergenini bilemiz. İmanın satış vergenini bilemiz. İmanın özünün Müslüman ekendiğini satış vergenini bilemiz. Bir gana kişkente gana bir 2 saat toy üçün 2 saatlik toy üçün özünün imanından ayrılgan adamları da bilemiz. Allah saktasın bunu. Bu arak degen nerse aldıngı vaktlarda bizden köbrak tüsünügümüz boyunca aynaksa olsa bala gezimizde öserlerde östük köbrak bu erkekler iş etin. Erkekler işi var, manajerde işi tüsüp jatatın, manajerde işi tüsüp jatatın. Oybe pelençe ayelini arak işi alıp gelip vurupta. Oybe pelençe bunu arak işkeninden giyin üyü bozulupta, ajrasıp etipte. Baldarı cedim kaptı, katını cesir kaptı degen sözlerde estetin biz. Өкінішке орай болсын, қазіргі уақытта бұл еркектер емес, әйелдер сондай дәрежеге өтіп кетті. Әйелдер, әйелдер со дәрежеде өтіп кетті, тойда ішпейтін әйел қалған жоқ. Яғни 98% қатындар қазір арақ ішеді. 98% қатындар арақ ішеді. Оларды Алла субхана тағала ана қылып, сондай бір әзіз қылып қойғанда, бірақ олар өздерін сондай лас қылып тастады. Сондай бір лас қылып тастады, арақ ішпейтін қатын қалған жоқ қазір. Тойда болсын, арағын ішіп атқан, пивосын ішіп атқан, вюносын ішіп атқан, тіптен өзінің енді бір біреудің босағасын аттап атқан, өзінің немересіне бақ тілеп, арақ пенен, шампан менен бақ тілеп атқан қанша-қанша ата-аналар бар. Өстіп бақ тілеп атқан қанша-қанша ата-аналар бар. Бұл сорлы, егер де өзінің сондай бір, өзінің баласына, немесе қызына, немесе бір немересіне сондай бір бақытсыздықты тілеп атқандығын білгенде еді, бұлар бәлкім бұны ішпеген болар ма еді?
Бірақ бұл арақ адамзаттың ішінен кеміретін, адамзаттың ұрпағын жоңататын нәрсе екендігін білгенде де бұлар аз ғана болса тыйылар ма еді? Қыздардың көшеде жарым жалаңаш жүруі ештеңе емес. Кешегі уақытта сол коммунистердің уақытында да еркектер көшеме көше арақ ішпейтін еді. Бұлар базар күні тығылып жарым бутылкасын тығып алып тұрып, бұрышпа бұрыш отырып ішетін еді. Қазір сондай бір егемендік алған уақытымызда қыздарымыз көшеде жарым жалаңаш, кіндігі ашылған, қолдарына пивосын да ұстап алған, виносын да арағын да ұстап алған, баратын жеріне арақпен бармаса болмайды, отырған жерінде арақ ішпесе болмайды, тілек айтатын жерінде арақпен тілек айтпаса болмайтын дәрежеге келді. Баяғыда осы ауылымызда 8 алқаш береді. Ол алқаштар докторға апарып жылда емдететін алқаштар еді. Осы ауылдың өзі 8 алқаш береді. Бұлар жүрген тұрғаны алқаш маш еді бұлар. Бұлар сол нелерге барып, докторханаларға барып, сол ауырынан емделіп келетін еді. Қазір бұл әйелдерге айналды. Әйелдер арағын тастай алмайатыр. Әйелдер арағын тастай алмайтын дәрежеге келді. Тіптен әйелдер қыздарын алып келіп отыр, мына менің қызым дейді. Әлі 20-ға келмеген 18 жасар, 17 жасар қыздар арақты тастай алмай қалып отырмыз. Осыған бір жем салып бересіме деп тұрып, келіп атқан қанша қыздар бар, Аллаһ сақтасын. Мына бұл да қияметтің ең үлкен бір белгілерінен бірі. Қатын кісі о заманда бұл заман, арағыны тастай алмайтын дәрежеде болып кетеді деп ешкім ойламаған еді. Бірақ қасіреттің үстіне қасірет, өкініштің үстіне өкініш, бұл адамзаттың нәпсі құмарлығынан келіп шығып атқан нәрсе екенін есімізден шығармауымыз керек. Осы арақты ешкім оның аузына құйып атқан жоқ. Оның аузына ешкім арақты апарып құйып атқан жоқ. Мынаны ішесін, мынаны ішпесең сені өлтіремін, сені асамын деп атқан жоқ. Бұны культура, яғни мәдениет үшін ішіп атыр. Ол арағын ішіп атқан уақытта басында шляпасы мойнында галстугы болатын. Оның арқасына түскеннен кейін бишара анау көшеде жататын бір алқашқа айналып қалған, ішіп түсіп жата беретін алқашқа айналып қалады бишара. Галстугының қаяқта екенін білмей қалады бишара. Мансабының кресласының қаяқта екендігін білмейтін дәрежеге барып қалады. Өзінің баласына сен кімнің баласың деп аузынан сасық ішіп мүңкіп атқан алқаштар бір аз ғана болса ойлануы керек өсерде. Қараңыз, әйелдердің қасіреті, әйелдердің ішкілігі, еркектердің ішкілігі, жас балдардың ішкілігі, бұл үммет үшін де, біздің халқымыз үшін де өте үлкен бір қасірет бұл. Бұл өте үлкен бір өкініш. Қараңыз, баласына сүннет той қылып отыр. Сүннет деген Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның сүннеті бұл. Осы сүннет тойларды арақпен өткізіп отыр. Иплас, ертең Раббыңның алдында не деп жауап бересің? Сенің пайғамбарың арақ ішпеген бе еді? Сенің пайғамбарың арақ ішіп пе еді? Сенің пайғамбарың сен алқашпен бірге жүрген бе еді? Пайғамбар емес, сахабалар, әулиелер, кешегі ата-бабамның аруағы қолдасын деп жүрген ата-бабаңның аруағы да арақ ішкен адамның қолына алмаған еді. Оның жаназасына бармаған еді, оның қабіріне дұға қылмаған еді, бірақ бұл нәрселердің барлығы модаға айналып кетті. Бір үлкен бір амирден сұраған екен, амир, бір қауымның үлкен бір басшысынан сұраған екен. Сіз өзі неге арақ ішпейсіз деп сұраған екен қараңыз. Не үшін арақ ішпейсіз деп сұраған уақытында, мен өзімнің таза денемді ешқашан бір арам қылғым келмейді. Өз руымның ішінде, халқымның ішінде ең передовик болып тұрып, азанда тұрып, кешке келген уақытында өз қауымның ең жеркеніш итіндей көшеде лас болып жатқым келмейді деген. Мына даналықты қараңыз да. Бізде Құдай басшыларымызды да ұра бастады. Күндіз қарасаң креслода отырады, ақша санап, адамдарға өсиет қылып отырады, бірақ кешке тойларда ішім алып тұрып, бірінің қатарына бірі арзыңдап алып тұрып, зинақорлықтан басы шықпай жатқаннан кейін, мынау қазіргі уақыттағы кризис деген нәрсе, мынаның осының үстінен келіп жатқанын есімізден шығармауымыз керек.
Алла Субхана Тааланың беріп қойған нығметтеріне шүкірсіздік қылғандығынан қанша-қанша адамдар, бишаралар бақытсыздыққа айналып қалады. Бұл іштен емес. Біз өлеміз, өлгеннен кейінгі өмірден сақ болуымыз керек. Ол мына дүниеде ақшаң бар екен құтылып кетесің, бірақ ана жерге барғанда ақшаң бар ма? Неге құлағыңның ішіне шейін алтыннан тығып алмайсың, ішегіңнің бәрін бриллианттан жасап алмайсың? Пайдасыз. Пайдасыз ол нәрсе. Міне сол арақ жайында біздің бүгінгі сабағымыз. Біз мұсылманбыз. Мұсылман болғанымыздан кейін ойланайық. Мен алхамдулилла көктем келді, тойлар басталады. Тойлар басталады. А? Тойлар басталған уақытында аз ғана өзіңіздің мұсылман етігіңізге, есіңізге түссін. Өзің ішіп неге өліп кетпейсің? Неге өліп кетпейсің? Бірақ қанша-қанша жұртқа арақ беріп бишаралардың иманынан ажыратасың. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Төрт жерде иман адамнан шығып тұрады" деді. Соның ең біріншісі адам арақ ішіп отқан уақытта онда иман болмайды. Онда иман болмайды. Тіптен 40 күн кешен оның ибадаты қабыл болмайды дейді. Сол 40 күннің ішінде өліп қалсаң не боласың, а? Сені тағын аспеттеп, жуып, кепендеп, басыңа бір молдан әкеп жаназа оқытады ғой. Негізі тікелей апар көрге тығып бере салу керек. Саған ешқандай жуудың да керегі жоқ. Сен ешқандай кепендеудің де керегі жоқ. Саған ешқандай бір молдан алып келіп жаназа оқытудың да ешқандай керегі жоқ. Бұл нәрсені барлық мұсылмандарға сілтеді. Иманы жоқ адам мұсылман бола алмайды. Екіншісі, бұл адамзат зина қылып атқан уақытта иман шығып тұрады. Зина қылып тұр, қазір бұл зина да өте бір кең жайылып кеткен нәрсе бұл. Алдын адамдар білмейтін адамдар. Адамдар ғой алдын бұл зынақорлар, бұл бұзықтар ғой Германияда деп ойлайтын еді. Қазір көршіңнің екен білесің қазір. Мынау-мынау да мен шұғылданады, мынау-мынау да емес. Тіптен бұл жүзекшелікпен үй салып жатқандығын да, машина мініп жатқандығын да біледі. Олардың қанша-қанша зор төбедегі трибунада да отыра береді беймалал. Ешкімнен қорықпастан, ешқандай ұялмастан. Бұл зынақорлық сондай бір үлкен індет елдің, ұрпақтың тамырын кесетін нәрсе бұл. Үшіншісі, ұрлық қылып атқан уақытта, ұрлық қылып атқан уақытта иман шығып тұрады. Ұрлық қылып атқан уақытында, осы ұрлықты түсініп алайық. Ұрлық деген нәрсе әлбетте біреудің бір нәрсесін барып опыру емес, біреудің ағашында тұрған жемісін барып рұқсатсыз жеу де ұрлыққа кіреді. Мына мешеулер піседі. Біздің қанша-қанша бір даналарымыз, өте бір мәдениетті ағаларымыз, інілеріміз біреулердің агородында тұрған жемістерді барып сұрақсыз беймалыжы, бұл да ұрлыққа кіреді. Себебі Алла Субхана ва Тааля Адам алейхиссаламға мына ағаштарға тимеген деп қойды, қалағанын жей берген, бірақ мына ағашқа тимеген, «Уала тақрабу хадзихи шаджара», мына ағашқа жақындамағын деп қойып еді. Бірақ сол ағаштан жақындағандығы себебі, рұқсатсыз жақындағандығы себебі жәннаттан айдалмады ма Адам алейхиссалам? Яғни адамзат ұрлық қылып жатқан уақытында онда иман болмайды ағайындар. Және де ата бабаларының әруағына, әулелердің басына апарып мал сойып атқан адамда иман болмайды. Иман болмайды ондай адамда. Ана жерде шырақшы деген анау ешекпестер болады олар. Шырақшылар бұлар дінсіз болады. Бұлар құдайсыздар болады шырақшылар. Шырақшылардың оқыған Құраны Құран болмайды біліп қойыңыздар. Шырақшы деген мүшрик деген нәрсені білдіреді. Мынау шыны өмірінде еркекпен қатынаста болып, ерлі зайыпты болып, 40 жыл перзент көрмейатқан адам, қаяқтан сүйеге шіріп кеткен бір қабірдің басына барып мал сойыбының перзенті болып қалады. Осыны үгіте жоқ нәрсені ғайыптан хабар беріп, бұларды мүшрик деді. Міне сол уақытта мал сойып атқан адамда иман болмайды ағайындар. Хамр. Арақ турысында Алла Субхана ва Тааля Құран-ы Кәрімде не деп баян қылады? Астауду билля. يسألونك عن الحمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما دي الله سبحانه وتعالى سنن أراق جايند قمر جايند سرائت پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم أيضا سنن أراق جايند جند قمر جايند سرائت قل يكوة الكن كنا Бірақ оларда адамдар үшін пайда бар. Бірақ ол екеуінің күнәсі, ішкілік пен арақ қорлық бінен, құмардың күнәсі оның пайдасынан үлкірек деп жатыр. Кейбір жігіттер айтады, маған доктор айтты,
Аз ғана арақ ішіп тұрсаң болады, сенің асқазаныңда язва бар деп айтады дейді. Сонда докторлар пох жепті. Нәжас жепті олар. Кім айтатын болса, нәжас жепті олар. Тезек жепті олар. Алла субхана тағала кімге пайда, кімге зиян екендігін өте жақсы біледі. Аллаға ешкім ненің пайда екенін, ненің зиян екенін үйретпеген қойсын, үйретпеген қойсын ол нәрсен. Алла субхана тағала айтып отыр, оның пайдасы бар адамдар үшін, бірақ оның екеуінің күнәсі, ол екеуінің күнәсі деп отыр, ананың пайдасынан да үлкенірек зиян бол деп отыр Алла субхана тағала. Сол арақ ішкендік себебінен адамдар өзінің абыройынан, тағынан айырылып қалмай жатыр ма? Адамзат осы арақ ішкендігінен денсаулығынан ажырап қалмай жатыр ма? Мейлі төбелестің, төбелесі ордың сынды, қолың сынды. Енді бұл айып өзің де енді мысалы. Төбелестің, а? Өзің барып ерегісі төбелесің. Біреу сені ұрып шығып тастады, содан майып болдың. Ал арақпен алқаш болып қалған, а? Нәпсіне беріліп қалған адам айыпты кімнен іздейді? Кімнен іздейді? А? Саған бір көшеден бір періште арақты алып келіп, мынаны ішіп ал деген жоқ, дұрыс па? Не айтты ма? Өзің үшін алдың. Қасіретті енді өзің үшін төлейсің. Бүтін дүние алқаштарын бәрін жинап алып тұрып, осы арақ ішкеннен бері абыройың көтерілді ма деген басы шатына кіріп кетеді басы. Осы арақ ішкеннен бері сенің малыңа береке кірді ма деген жоқ деп шыңғырып береді. Сен осы арақ ішкеннен бері үйіңде бір тыныштық болды ма деген жоқ деп жібереді. Сен осы арақ ішкеннен бері халықтың арасында абыройың өсті ме, өшті ме десеңіз, өшті, өшті деп жылайды. Мұны арақтың зиян екендігін Алла субхана адамзат оған үйретпей қойсын. Адамзатқа айтып қойды Алла субхана тағала Құран-ы Кәрімде. Бұл екеуінің күнәсі бұл пайдасынан үлкенірек деп қойды. Құмар. Құмарды да айтып өтіп кетіп жатырмыз қазір. Мына көбірек базарларға барып қалған уақытымызда көбірек адамдар бишара өзі күннің суығына, күннің ыстығына батып тұрып құмар ойнап жатады. Карта ойнайды, нарда ойнайды. Бұның барлығы құмар дейіледі. Бұл құмар үлкен күнәлерден. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нарда турасын айтады. Мына осы намазға келіп атқан, аптасына бір рет жұмаға келіп атқан көп жігіттерді көріп қаламыз. Нарда ойнап атқанын. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Ман найба бин нард асаллаха ва асар расул" дейді. Кімде-кім нарда ойнайтын болса, Аллаға Алланың пайғамбарына қарсы келіпті дейді. Ол Алланың және Алланың пайғамбарының ләнетіне душар болыпты дегені бұл. Сахабалар ислам бірінші келген уақытында олар арақ ішетін. Олар арақ ішетін. Бұл арақ ішіп кейбіреулер намаздарына не деп атқандығын білмей қалатын. Сонда бірінші аят түсті. Сендер намаз оқып атқан уақыттарында сөздеріңнен жаңылысып кететін болсаңдар. А? Өздерінің ақылың дақылдарыңды жоғатып қоюларыңнан қорсын. Араққа жақындамаңдар, арақ ішмеңдер деді. Бір күні бір жиын болды. Бір жиында отырды. Ол жерде Абдурахман ибн Ауф, Умар ибн Хаттаб разияллаху анху да бар еді бұл отырышта. Сонда бұл жерде ішкілік ішкенден кейін бұл жерде жанжал шықты, төбелес шықты. Сонда Умар ибн Хаттаб разияллаху анху Абдурахман ибн Ауфтың басын ұрып жарып қояды. Басын ұрып жарып қояды. Бұл әңгімені Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям есіткен уақытында асығып, сондай асығып ашуланып келеді де, қолындағы нәрсесімен Омарды ұрады. Омар Аллаға және Алланың пайғамбарынан кешірім сұрап, «Я Расулалла, мені кешіріңіз» деді. «Болды, мен енді бұдан ішпеймін, мен бұдан тыйылдым енді» деді. Сонда Аллах субхана ва тағаланың аяты кәрімесі. Бұл арақ және де құмар, а? Бұл өте үлкен күнә. Бұған жақындамаңдар деген аяттар түсті. Содан сахабалардың біреуі сол арағын тастағаннан кейін бүтіндей тастап жіберді. Ешқайсысы кейін баламның туылған күні, қатынымның туылған күні, көршімнің туылған күні деп тұрып, бір аз ғана аузыма алып қояйыншы деген жоқ ешқайсысы. Олар сол арақтан құтылғандығы себебінен, құмардан құтылғандығы себебінен, зинадан құтылғандығы себебінен, өз нәпстерінен ұстын болғандығы себебінен, Алла субханада бүтін дүниені оларға бойсындырып берді. Олар бүтін дүниеге ұстын болды олар.
Allah Subhanahu taala Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinin 90. 91. ayetinde geldirir. Ya eyyuhellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel elzemu rizmin min amali şeytan feştenibuhu leallekum tuflihun dedi. Sadakallahul azim. Ey iman keltirgin binleri. Yani biz olsa Arapçayında aytıp atkan hangimelerimiz ana köşedeki imansızlarga emes, ana pasihtarga emes, mana munafiklarga emes. Men musulmanman. Menin ata babam musulman bolgan. Menin dinim İslam. Menin kitabım Kur'an. Menin peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyten adamlarga bu ayetler elbette aşirete digin ümmetimiz. Ey iman keltirgin binleri. Elbette bu Arap Gene de bu kumar, gene de şöpben pal aşu, biz pal aşu turusundayım, ötüp gittik. Bunlar şeytanın amaldanından, budan şettenin der, faştani buhu, budan şettenin der dedi Allah Subhanahu da. La allakum tuflihun, mümkün sendir kutulatın çıkarsın der dedi. Mümkün sendir kutulatın çıkarsın der dedi Allah Subhanahu ve Teala. Abdullah ibn Ömer. Ömer razıallahu anhü'nün balası bir hikayeye ait bir et. Bir cigit var idi, bir ibadetçi adam var idi. O adam, hiç kim yarlaşmaydın et. Vezir Rabbisinin sonunda bir kulçuluk kılıp çatatın et. Bir günü bir ayel, Yevrey ayel, bunu buzudu kaladı. Sonra vezinin şörüsüne, kuluna, buyurdu da ana, Üyde bir ibadetçi adam var, kulçuluk kılan adam var, sonra cerdimki şakırsı bizden üyge, biz kıynalı uzatırımız dedi. Sudan bul çanaka bağırdı da cana şakırdı, bizge bir cerdim verirseniz, onki eğildi dedik, şamamız yok idi, bizge cerdim verin dedi. Çanaka ibadetçi adam geldi, ibadetçi adam gelip, işe kirgene de işteki Yevrey ayel, yeşti kulta cevap koydu. Onun altında bir kişkenti bala verdi, cennedi kesedi, Arak var idi, hamur var idi. Canağa eyleydi, seni dedi, hiç kandayı çerdim ki şakırgan çok bu seni dedi. Sen dedi, ye bunu arak dişesin dedi. Nemesim men oynastık kılasın dedi. Nemesim dedi, bana balanı öldüresin dedi. Sonra canağa çıkıp oylanıp durdu da, yen cengel kına bul arakı şu koy. Sebebi adam öldürse tosakı buladı. Ananı zına kılsa takın, oynaştı kılsa takın tozakı buladı. Bana arak işte işletin olsa, özlüğüne ziyan buladı koy. Kudayı keşiredi koy deyip, birinci arak dişti. Arak diş, şimdiki bütün denesinin beri bozadı. Yekinci takın arak ver dedi. Yekinci kesen işken vaktinde akılını çok attı. O al birinci ayelmen oynaştı kıldı kumarı kankanca. Kumarı kanıp bulgandan giyin, ana bala kuva bulmasını balanı öldürdü. Sonra çanağa ayel eytedi, men seni o sözü şakırgan edim, men seni dininden çıkan